қолөнер мектебі кәсіптік білім беруді қалыптастырудың инновациялық негізі. Астанада осындай атаумен қалалық семинар өтті. Төрт мектептің оқушылары бірігіп, өздерінің түрлі салада жеткен жетістіктерін көрсетті. Қолөнер, робототехника, тіл және басқа пәндер бойынша түрлі тапсырмалар орындап, дәрістер тыңдады. Сондай оқушылар Жапония елшілігі арқылы күншығыстағы қатарластармен байланыс орнатқан. Қазір хат алмасып, ол жақтағы білім меңгерудің тәсілдерін зерттеп жатыр. Ал мұғалімдер оқушы тәрбиелеудегі тың тәсілдері бойынша бір-бірімен тәжірибе алмасты. Бұл тек қана бүгінгі бір күндік қана жұмыс, ал келешекте бұл жалғасын табады, және де жылдың аяғында осының қорытындысы ретінде әр мектептің жеткен жетістігі туралы өзара тәжірибе алмасып, марапаттаулар және де өзара тәжірибе алмасулар тағы да жалғасып жатады.